Бельгия корольдігіне жасаған жұмыс сапарын қорытындылағаннан кейін елбасы Америка құрама штаттарына барды. Нұрсұлтан Назарбаев Вашингтонда өтетін ядролық қауіпсіздік жөніндегі саммитке қатысады. Алқалы жиында ядролық қарусыздану, таяу шығыстағы шиеленістер және жаһан жұртын үрейлендірген лаңкестік әрекеттер жайы әңгіме өзегі болады деп күтілуде. Саммитке әлемнің 50 елінің президенттері мен халықаралық ұйымдардың жетекшілері қатысады. Айта кетейік, антиядролық қозғалыс көшбасшыларының бірі ретінде Нұрсұлтан Назарбаевқа ақш президенті Барак Обаманың өзі шақырту жолдаған. Естеріңізге сала кетейік, былтыр Нью-Йоркте өткен Біріккен ұлттар ұйымы бас ассамблеясының 70-ші мерейтойлық сессиясында Нұрсұлтан Назарбаев ядролық қарудан ада әлем құру туралы жалпыға ортақ декларация қабылдауды ұсынған еді. Бұл құжатты ұйымға мүше 133 мемлекет қолдап резолюция қабылдап үлгерді. Америка астанасында өтетін саммит 24 кейзет арнасы тілшілерінің назарында. Алдағы хабарлардың бірінде халықаралық жиын жайлы кеңірек баяндаймыз.